20 сағат 30 минут эфирде Татарстан хабарлары программасының төп шығарылышы студияда Фәнис Камал Хайырлы кеше бүгін болашақ темалар хақында қысқаша. Салават көпірінде йұртларыны тапшыруда яңа сұрақлар. Сұрақлары көшерілді мартта асамны іштәрі бітірге тиіш. Салават көпірі тұрақ комплексіні бірінші шыраты қойшан тамамына шақ. Турелер хәм түзушілер білен Ойза Шаймардан форуласты. Эй биеклеге қар күртлері. Бұла бұл сеңа бүгін қар яуа, аны бүгін күндіз болмаса да кешке шестартып өтеге тағандары. Йоллар шестартылмаса да қарны байлық деп санаушы халық білен Гүлнәс Сайфединова аралашып қайтты. Менделеевск районы Әтес ауылы орамы бойлап шишме ауға. Бұннан да оға түгіштен доға. Жетекшілік мұны нешік хәл етерге жиына? Башня астында фундамент әзірленген. Башня өзі әзір. Әтес ауылы ортасындағы күл янынан Илшат Аюпов. Татарстан егіт-қызлары Россияның кадрлар резервіна ләгірмі. Бұ күннерде Сочида лидері Россия конкурсы бара. Мұнда илінің ин сәләтлі білімлі келешекте жетекші болырдай буынын ашықлайлар. Қатнашушыларының барысы да инді қазірік идарейті, әмінді түбіклерден ил дәрежесіне шығу мүмкінлігі де берілі. Бүгін Сочида Рүстем Минниханов қатнашушылар білен аралашты, оларға дәріс берді. Кімнәр ол біздікілер деп ғұрланырлық яшлер һәм аларына нендей алғарыш күтесің? Толығырақ Ләйсән Сабирова. Бу майданда бүгін мақсатшанлык білім һәм тәҗрибә өстенлек итте. Лидеры России конкурсы 54 төбәктән иң сәләтле 300 кешене Сочига җыйды. Шуларның 5-се Татарстаннан. Бу юрист Илнар Гыйфанов, Казан федераль университеты хезмәткәре Светлана Котенкова, компания директора Александра Лебедева, тренинг-менеджер Марина Сафонова һәм гипермаркет җитәкчесе Сергей Хрущев. Бүгін Татарстан президенты да Сочида, мында 40-лап төбәкнең губернаторы, министр, зур компания топ-менеджерлары берничә көн дәрес бирәчәк. Конкурсантларның белем дәрәҗәсен һәм идарәчелек сыйфатларын бәяләчәк. Конкурста қатнашу үшін яшьләргә 2 ел жетекші болу керек иде. Білімі түрлі өлкәләрдән болырға тиеш. Тарих, иқтисад, хукук. Үзләрегіне алға барлық түгел, ә қолғандарына әйдә барлық дәрежеде. Юғары дәрежелі жетекшілерге өз тәкъдимләребезне жеткіру, ә олардан бәяләмә алу мөмкинлеге бирелде. Төркемнәр үзара ирешкән нәтиҗәләре буенча фикер алыша. Көндәшле мөхит хөкемсерә, ул үз чиратында алға таба чаралар күрергә тәре. 200 мең гариза, хәтта конкурсны игълан иткән Россия президенты да оның мұның қадар қызықлы болуын көз алдына кетірді мекен. Появляются очень интересные и талантливые люди молодые, ну, разных возрастов, но в основном молодые люди. И наша цель не только их трудоустроить куда-то конкретно, а наша цель им помочь в их развитии. В ходе этой работы и большие наши крупные компании к ним присматриваются, и министерство, и ведомство. Мы, безусловно, будем в том числе из них формировать федеральный резерв. Финалистларның һәрберсе Россиянең теләсә кайсы уку йортында белем алу өчен 1 миллион сум күләмендә грант алды. Җиңүче исемлегендә 100 кеше булачак. Дальше, скорее всего, начинается конкурс за вас. Беренче дүрт көндә конкурста сез катнаштыгыз, аннары сезнең өчен конкурс башланачак, чөнки ихтыяҗ тәкъдимнән зуррак. Владимир Путин кешенең тумышы социаль урынына карамыйча, белеме дәрәҗәле кадрларны барлау бурычын куйды. Бу гадәти ярыш кына түгел, бу кешле идарәчеләр үстерү, булачак җитәкчеләрнең резервын туплауда, ә иң мөһиме социаль лифтлар булдырып, яңа буын үсешен дәвам итү. Ләйсән Сабирова, Яңа Гасыр каналы. Орын алышынудан нәтиже өзгәргә тиеш. Бүген Татарстанда бер юлы 3 министр алышында иқтисад, экология һәм урман хуҗалыгы өлкәләрендә яңа җитәкчеләр. Хәер, алар бу коллективлар өчен генә яңа. Моңарчы төрле вазифаларда республикада хезмәт куйдылар. Бүген президент карары буенча горизонталь дә, вертикаль дә рокировка ясалды. Кем килүен, кем китүе турында Гүзәл Әлимова. Берсе вазифаны қолдырды, икеншісі алды. 41 яшлік Фәрит Ғабделғәниев білән Артем Здуновның қолларын қысып күрішуі олқышларға өкімілі. Иқтисад министрі орны кеше Здуновның Дағыстанға хүкімет рейсі етіп белгіленгеннен сын бұшап қалды. Яңа жетекшіні иғлан еткенде ескі министр коллективы білән соғылашты. Біз бірден команда болып бірлеше алдық. Бұл коллектив тілесе қойсы мәселені қабыл етіп, оны хәл ете алады. Фәрит Ғабделғәниев 2 ел экология министрі болып ішлесе де, яңа вазифа аңа ят түгіл. Ол иқтисад фәнәрі доктора, доцент, нәтижелі менеджер деп айтылар. На научно-преподавательской почве должны способствовать дальнейшей успешной и целенаправленной работе.
Әмінә Фәрит Ғабдылғалиевтан бұшап қолған экология министрі ұрына. Маңа қадар Шүпірәлі районы білен идәрі еткен Александр Шадриковны білгіләділер. Оңа 41 еш. Еңілік президентіңізге рахмет білдіресім келе, бұл зор вазифаны мен ашанып топшырды. Коллектив білен ұңышлы ішлер бізде өлім. Әуірман қожалығы министрлігі коллективына хүкімет рейсі Алексей Песошин, Рауэль Кузюровны тәғдім етті. Министр Кәнәфи 15 ғынварда ведомстының коллегиясында Олмаз Нәзиров өзінің іштен кетешегін білдіргеш бұшап қолды. Яңа министр ісі Рауэль Кузюров маңа қадар Нұрлат районы білен жетекшілік етті. Оңа қадар экология министрі орынбасары болып та ішлеген. Урман хужалығы Татарстан иқтисадының түп юнәлішлерінің бірсі болды. Мен өзімнің бүтін күшімні үшке жегешекмін. Алексей Песошин, яңа борышлар еклей. Федеральных средств на развитие инновационных проектов лесной отрасли, установка границы лесных участков на кадастровый учет. Татарстан халқы үшін белгіленген яңа министрлар бірсі де белгісіз кішілер түгіл. Бұл республика үшін де ротация. Олда 2030 жылға қадар есепленген стратегия бойынша социал-иқтисад өстіру бұрышы тұра. Гүзел Әлімова, Айзат Шаймерданов, Яңа ғасыр каналы. Салават Купература комплексының бірінші ширатында түзіліш мартта тәмамланарға тиеш. Бүгін микрорайондағы штабта түзіліш министрі орынбасары Илшат Ғимаев шунды яңалық жеткірді. Шырашуда хакимет өкелдері, тұрап фонды қызметкерлері түзішілер қотнашты. Йұртларыны тапшыра башлағанше, халитілесі мәсәлілеріні ортаға салып сөйлештілер. Әзір Салават Куперінің түп үліші түзіліп өткен, 22 йұрттан 16-сында кішілер яши. Шулық уақытта үш қатлы мәктеп түзіліп келе. Түзілішіне нешік тездетірге мүмкін соң? Айзат Шаймарданов дәвам етті. Динара Сейфединова Салават Куперінің 12-ші кварталында фатир ұтқан йұртын дайми рәвіште құрарға келе. Аны әлі ұзған ел ақырында топшырға тиіш болар, әмі түзуші ешма жетішмейді. Домда кішкенегіне уақыты ек ясалы бітмеген проблемалар бар, лекен олар бүгінгі күнде ясалған ма, юқ ма екенін біз білмейбіз. Ұзған ел бұл ертіні түзуші ешма алышына. Хәзір іш тәбара аңлашып та үшілер. Бүгінде Барс Элитстрой Плюс шеркеті жетекшесі білен тұрыдан тұра ашығар алаштылар. Алар бұл ертіні 10-ші қатқа қадар каркасы көтерілген хәлді қабыл етіп ала. Бүгін жетекше барлық сұрауларға да жауап беріп, Динары хәм башқа фатир хужалары өзінің жылы тұрағында еші алашақ дейді. Біздің қалды қазір, бүгін біздің чыға управляющий компания, Бұл біздің замечаниялар бойынша. Аларының замечаниялардың біз ұстыраны еттік. Бүгін алар подписа еттейкен, біздің үшінің біле біз сыңғы точканы қоябыз. Проблемалар бар, әмі алары хәл етілі. Бұл қақта бүгін ертен Салават Көпірінде үшлеуші штабта сөйләштілер. Түзіліш министр орын басары алып барған отырашта түзішілер білен жидді сөйләші болды. Қазір түп тұтқарлық 11-ші кварталда. Тамамланмаған үш ертінің бірсінде әлі фасад үшілері ғына бара. Бұл объектлар үшін ПСО Казан шіркеті жауап бере. Алар үшіне күш өйті әшеклерін әйтті. 600 человек. Ты на всех трех домах? На всех трех домах, да. Хватает? Хватает, да. Сроклары күш өрілді мартқа. Мартта асамны үшілері бітірге тиеш. И бірінші ерт дом 11-3. Біз күтәбіз Мартақырында. Салават Көпірінде қиындықлар 2016 елда келіп шықты. Ұзыған ел башында президент Рөсе Минниханов ішіні тизәтірге қошты. Нәтижеді түзішілерін алыштырып, 22 ертінің 16-сын совға бастырдыла. Манатыш қазір Салават Көпірінің 2-ші ширатында 11-і ерт түзілі. Онда күшілі подрядчик Акташ, заказчик, также исполкомовский Казаннан Оксир. Мені мұлайымша, бұл ақырына қады ол ертілер, он ерт ұжы точно, зүйліп дірге тиешті, заватыға тиешті. Әзір Салават Көпірінде үш қатлы мәктеп тәтізілер білім, еліне ешіклер енді күзін ашылыр деп көтілі. Демек, яз, жей, көшен үшілер үшін инфраструктурда әзірлене деген сөз. Айзат Шаймарданов, Рамзил Ғалипов, Яңа ғасыр каналы. Бұран тынды, отна бойы сүйлерлік сөзі қолды. Шәһәр орамларын әлі хаман шестарталар. Республикада есе ауылы білен қор астында қолған тұрак пунктлар да бар. Олары бұл күнлерді интернет үлдізіна әйләнді. Әйләнді әлі бүгінді үл ұрынында таулар үйілген техникіғаны үміт етіп ұйотмейлар. Хәрбірсінің қолында түп іш құралы ұл әлбетті күрек. Бүгін үйі қиығына қадар қорға көмілген ауылда есе Гүлна Сайфеддинова болып қайтты. Қорда ішіп еуа, тонылу да келе, социал шелтерлерін жолатқан әтіне районының ары ауылы бұ. Үзіліп тапқанда үрт құжаби кәсі тау башында қор күрейді. Исан соғысық, язлар жеткес бітер әлі. Бойлық біт бұ.
Бушка келген байлык. Иште қозаға үйреп ішілер. Қола қолалар үсі. Тамыры бір екіндің құры осы тамы. Орының машина да күші де ин көп ері тұрған үзек. Бауымын ұрамы бұл. Бұл ғадатты күндерді әйінді міне 4-ші күн ұрамыны ұрап ұзалар. Мұннан қазір бары тек шушындай таулы сұқмақлардаңына ұзып бұла. Әлі бая бір қатын кейбіттен қайта. Мұнан таулан тәгерет күшті өзі де. Бірінші күні 4 аяқлап жүрдік. Как собака мүкәләп. Ол башынан іші бітіреміз қазір. Мұна бүгін кешке түнгі сфинаға мұнда келе дарушыдан трактор. Ауыл жерлігі башлығы үшіраған бірін шулай тынышландырып керей. 4 ауылда да шундай халде. Шулайда ең биік күртлер орыда. Бұл жилиясында отыра. Біздің районның ең биік нұқтасы шуша оры. Есенмесіз? Мына қар шушыннан енді тәрезінің түбінден 2000 биіклігі 3 метр. Шай ішкен жерден қолғына сузасын қор үйімі. Күресі көп болса да бұршылмай ішке көніккен ауыл халқы. Қол жетішмей кірерге. Арзақтың еттек лапасқа, хайван бейт лапасқа. Тәлғат абай өзің бірінде мұндай қорлы елларына көп көрген. 72 жылыны болды бек заман соңын еттіріп қарлар. Міне ұт шыбығына малайлар ұлы ғатта бағып таушу отырған. Әбей шығып таяқ білен тұрыр е. Күрткен мінсе ұт шыбығынан тиелер деп қорқып. Аңа ғазетленген еді көп болсын. Ату жайыны қыры келе де суы да болмады, қышкені қар да болмады деп. Тірлікшілік комплексында іш қиынлаша, сүт жүйе техникасы ауырлық білен келіп жетеш ұлайда. Тескері яқларының ғана түгіл, оңай яқымызда көре білерге керек де қожалық жетекшісі де. Яс құры күйлі әбіштің біздің яқларда. Шоған көре шоша дымның сіңіп қалуы пайдағына болар еді білім. Қар қар вақытта да ебет. Өсімшілік ішінінде. Енді бүгін түнге район өзегінден егерлі транспортның келуін күтелер. Ауылдағы техниканың бұл күртілерге күші жетмей. Әдіне районынан Гүлнәр Сейфеддинова, Марат Зайдуллин, Яңа ғасыр каналы. Олар қыш ортасында да су ішінде яши. Менделеевск районы Әтес ауылы ұрамынан қышқы гүрлеуіклер оға. Себебі бір ұзған ел мұнда су башнесі ауған бұла ауылыны сусыз қолдырмас үшін аны шиғанаққа тұрудан елгейлар. Әмі тұрбалар бұл босымға шидамай ауылға бүгін Ишатайып офил тұтты қәм мәселенің қойшан шешілешегінде білішті. Міне қазір қоттырда әлестіне қоржауды көрінмегіне. Ишу қолдыра кірді бұлса кірәдіген сөз бетінді ол. Ауыл ұрамын бойлап шешме ағып ята, ұрыны білен мені шындай күлдәуіклер қасыл өйті. Үйе су келі, шыңа жерлі халық сөзсізліктан ентікмей, аның қарауы ұрамда кішкене Венеция, шуғалақ ізләберісі де ек қопқадан шықтың шуып кеттің. Келіп шыққан хәлінің сәбебі бір, ертларға келуші су тұрбаны бірнеше жерден беріп шыға. Башне ауғаннан сың, ауылға келетірген су системасы тұрға атташтырыла, тек бұл мәселені хәл етмей, су ауыл ұрамын ағып ята. Бұннан да оға тігіштен доға, бұннан жобалар тігінде оға, тігінден жобалар мұнда оға. Ол қолқыда нәрсе іштерге? Бұшылмышы. Бұл бұл вопрос, решение күтіп тұра. Или ес күні, или жей күні, или конкретно бұл вопрос. Башынны, водонапорны, башыны қойып, есап конкрет әйтерге керек. Су башнесі авария халіне жеткенге ауылны сұсыз қалдырмас үшін тұрға елгейлар. Тек босым артуға тұрбалар шыдамай, қазір енді жетекшілік шул мәселені хәл етешек. Бүгін күнде су ауылда бар, су насос тұрға линияға шылегеш, шындай парифлар болайын деп біздің. Ұзған ел ауыл жерлігі мақсус грант ала, ол 1 миллион сум көлемінде, шының 450 мүңіне проект башне саталар, фундамент солалар. Бұл башнені орнаштырып, жейін тұрбаларына алыштыра башлай ашақлар. Сусақлағы үшін орын әзірінде, фундаментында салып құйғанлар. Башне құйылғаш босым кемуге үміт етелер. Бұл мәселені район жетекшілігі контролге алған. Башне астында фундамент әзірленген. Башне өзі әзір. Бұл үшілеріне строй ресурс вот организациясы февраль ойында башқарырға есеплеп тұрамыз. Район жетекшілігі ауыл бұйлап суағыны февральда тұқтатырға өғді әйті. Демек, Әтес ауылы қалқы мартыны езғы гүрлеуіклер біленгіне қоршалашақ. Менделеевск районынан Ишат Айыпов, Альберт Шафиғуллин, Яңа ғасыр каналы. Орша шитеклері, бұлғары шылпылары, тальян гармуннар, тотар қолқынан бұл үшленмәлері қолы құнершілігі таварларының федерал есімлігінде юқ ел күләмінді. Бұл программыға кірген үшленмәлеріні есауға федерал оқша бүліне. Әмі біздің республикаға ләкмей дәулет советінің мәғари, фән, мәдәниет, қамилли мәсәлілер комитеті отырышында шул мүхім теманы көтерділер. Депутатлар дәулет думысына шығарға тәқдим есі отырышта қатнашушылар мұны яқлады. Шенкен нидер іш башларға тілесең, шулық шетек дегесің ме, башқасын шлесің ме, ойын қаралар ясыйсың ме, аның үшін бет финанс керек, аның үшін шимал керек, аның үшін мүмкінліклер керек. Сіз Татарстан хабарлары программасын қорайсыз, алдағы минутларда. Шыңғыз Айтматовның ұлы Қазанда. Историческое событие посетил родину
предков. Айтматовның 90 йыллығына бағышланған фильмнің бірінші кадрларын Ник Татарстанда түсірелер. Айгүл Бәдірдинова репортажында. Футбол ойыны бойынша ярышлар стадионда ғана түгел, компьютерде да уза. Үйде компьютер артында өзләре генә отырмыйлар, бірне қазір бірлестіреді керек. Үзіншелікле бәйге турында Илдар Зафиуллин. Россия Үзәк сайлау комиссиясе бүген ил президентына вазифасына кандидатларны тіркәуіне түгелләді. Сайлауларда 8 кеше күш сынашачак. Бу Сергей Бабурин, Павел Грудинин, Владимир Жириновский, Владимир Путин, Ксения Собчак, Максим Сурайкин, Борис Титов һәм Григорий Явлинский. Аларның 7-се сәяси партия вәкилләре, бер кандидат үз-үзен тәкъдим итүче Элла Панфилова кандидатларга уңышлы сайлау кампаниясе теләде. Один. Работа предстоит. Мы все... Уже точно будет 8. Біздің бюллетеннерді 8 кандидат тіркелді. Менім аларының барсына да оңышлар тілесім келе. Сойлау кампаниясы бір-бірсіне құрмет білен, юғары дәрежеде сойлаушыларға иқтирам білен өтсін. Ошық хәм ғадыл рәуште. Бүгін Үзәк сайлау комиссиясы отырышында сойлау бюллетенін хәм оның текстында расадылар. Онда кандидатларының есімлігі алфавит тәртибінде түзілген биографиялерде жазылған. Владимир Путиннікі башқалардан тексті озырақ болу білен айырылып тұра. Социал шелтерде халық не үшін шулай деп фикір алыша башлады. Үзәк сайлау комиссиясы рәисе барысы да закон негізіндә оның вазифасы қысқа, шуңа күрә шулай қысқа келіп шықты деп аңлатты. Татарстанда мөмкинлеге шикле кешеләрнең 70% социаль пакеттан баш тартып, акчаны сайлый һәм ялгыша диләр дәүләт советында. Өстенлекне акчага биреп, соңыннан үкенүчеләр саны 2 тапкырга арткан. Бүген парламентның социаль сәясәт комитетында халыкны бушлай дару белән тәэмин итү проблемасын күтәрделәр. Монда республиканың хисап палатасы аудиторы чыгышын тыңладылар. Анда китерелгән фактлар көн үзәк темага әверелде тулырак алдагы материалда. Я хотела бы услышать, а какие меры вообще принимаете для недопустимости в дальнейшем вот такого разбазаривания бюджетных средств, которых и так мало? Қоядыр дұрыс сақланмаған үшін даруны шығарып ташлайлар, әкімгедір олар су кібік керек біршыларға сәбәтлер бар. Татарстанда кіші құқықлары бойынша вәкіл Сария Сабурская сирек аурудан интегуші қызыны іске олар. 18 еші тұлға шаны федерал ташлама қаралған кішілер есімлігінден сызалар, әғайләнің дару аларға ақшасы йоқ. Даруға керек, қазір мен сізге айтам, 21 миллион сум ақша. Қойын ұлақшаны оларға. Татарстанда ташламалы дару оларға тиешілі 300 мін кіші бар. Оларының көбісі шекер ауру хәм онкологиядан интегушілер. Бронхиал астма икінші орында. Анара көз аурулары хәм туберкулез. Әлігі ауыр диагнозларын сынғы иларда балаларға еш қоялар. Оларыны бұшлай дарулар білен тәмін ету программасы бірнеше ел ішілі. Әм әсіраулар жетерлік. Не үшін біз неше елларды ауында бұ проблеманы хал ете алмайбыз? Не үшін әлігі категориялы кішілер ташламалы дарудан пайдалана алмай? Ташламалы дару аларға тиешілі кішілерінің 70% ақшаны сойлы хәм программадан аны шығара. Ә бюджетті азайғаш керекілік үлемді тиешілі даруларын алып болмай. Шуңа көрі келешекте сайлау мүмкінлігін бітіріп, бары тек даруыны қалдыру яғында біз. Ә депутат Рифат Ғанибаев керекілі даруларының аптекаларда болмауына сызықлы мүмкінлігі шеклілер аңа еш мүрәжәғат етті. Выписанные лекарственные средства не бывают в аптеках. Ешкана олар язган дарулар аптекада бутылай булмай. Есть это вейплар, ты еще даруларнан узын түгел. Оқшашын бірнеше мәртебе өші зураған елза. Шул себепле халық дару орнына оқша сайлы. Бір кішіген ибары 823 сум тору келе. Контроль Минздрава. Мында сәлеметлік сақлау министрлығы контроллі керек. Бізге біргәлі бушлай дару білен тәминитінің тулы механизмын болдырға керек. Кереклі дарулар аптекада түрлі себеплер арқасында болмай. Кетірушілер тұтқарлы, яйса препаратны шығармай башлағандар. Тіркәгән әрінде атналар бойы күтәргә тура килә. Ә бу вакытны кайбер аурулар көтеп өлгермәскә мөмкин. Айгүл Бәдретдинов, Фәйрүзә Мәҗитов, Илшат Мөхәммәтов, Яңа ғасыр каналы. Бүгін депутаттар Елена Шишмареваның туғанлары яқынларының қайғысын ортақлашты. 7 февраль күні оның ғұмыры 53 яшында үзілді. Біз түрлі закон проектлары әзірлегенде Елена Шишмарева білен бірге ішледік. Ол әр уақыт Татарстан мәнфағатларын федерал дәрежеде қайғыртты, медицина қызметкерлерін хәм бюджетіні яқлады. Оның яқты естелігі біздің жүректерде мәңгі сақланыр, дейді социаль комитет рәйсі Светлана Захарова. Елена Шишмарева іш орнында уәкілетлерін арттыру хәм зур суммада мошенниклық мәддәсі бойынша шикләнеліп, 3 февральдан үй арестында иде. Елена Шишмарева белән иртәгә мөштәри урамы 11-нче йортта хушлашачаклар.
Бүгін Ресейді фән күні, ғана елді 1999 жылдан белгілі өтелері нәқмені бүгін бұғын айдан Татарстан Фәннер Академиясында ғилім иелерін, юғары оқу юртлары оқытушыларын, фәнни ішмәкірлеріні құтладылары. Шора қысаларында Қозан Федерал Университетінің физика-математика докторлары, профессорлары лекцийлерді оқыды. Шылай оқа бейрам оңайынан дәулет бөлекілері де топшырдылар. Олар арасында Шиһабеддин Мәржени қызметлерін үйренген, Россия һәм Татарстанның отқазанған фәнні шілкесі филология фәннәрі докторы Хатип Миннуғұлов. Бүгінгі премия менің үшін айрыша қадірлі. Шынки бұл премия біздің бүйік неебіз, бүйік шақысы біз. Шиһабеддин Мәржени ісім білен бейленген. Шиһабеддин Мәржени ісім білен бейленген. Хәм шыңа көрі мен мұны башқа премиялар арасындан айырып қоям. Тарихи урыннар бойынша виртуаль саяхат, ақыллы лифт, йүк машиналары үшін орба робот бұл барысы да Кванториум технопаркында шұғылданушы балалар ішләнмәләрі. Техника яңалықлар турында бүгін Татаринформда узған матбуғат конференциясында сөйледілер. Хәзір Шаллы, Әлмәт һәм Түбәнкамыда үш технопарк ішлеуінде балалар түрлі жайламалар жия, программалар яза, мобил қушымталар әзірлей. Алға таба балалар технопарклары саны арттырылашақ деп білдірділер бүгін матбуғат ұшырашуында. Дүния көлемтан алған язушы һәм дипломат Шыңғыс Айтматовның улы қырғыз делегациясы белән Қазанға келді. Туғандаш республика легендар шәхесінің тууына 90 йылы болу уңайынан аның турында документаль фильм түшергә жина. Ни өчен нәкъ менә Татарстаннан башларга уйлаганнары? Шыңғыс Айтматовның улы һәм қырғыз кино режиссеры белән Айгүл Бадретдинова очрашып кайтты. Историческое событие посетил родину предков. Шыңғыс Айтматовның улы әскер әтисі кібігі ұқ дипломат хәм дәулет үшіліклісі Қазанда бірінші топқыр. Бұ аның үшін тарихи уақиға, шынки бабалары негізі нәқ мүнә Татарстанда. Әнесі Нәғиме Айтматова да Кухмарадан болған. 90-летие Шыңғыс Айтматова. Бұйыл әтенің туғанына 90 ел бұла мақсатыбыз фильм түшіріп ортақ мәдени мирасыбыз. Кухмарада бірінші кадрларына түшірді кейінде әтінеді әтенің әсәрі бойынша қойылған спектакль қорадық. Шыңғыс Айтматовтың фәлсәфи роман һәм хикәяләре 100-дән артық илдә бастырылған ул татар мәдәниәтендә тирән белә. Айтматов оқулары халыкара форумында Рөстәм Миңнеханов аны ике туғандаш халыкның улы дип атаган иде. Бу юлы да кыргыз делегациясе Татарстан президенты белән очрашты. Очень глубоко знает культуру. Очень глубоко понимает Мәдәниәтне халык күңелен тирән аңлый, гел алга карай, көчле җитәкче. Төрки дөньяда шундый лидерлар күбрәк булсын иде. Президент безгә Айтматовка багышланган юбилей чаралары хакында да сөйләде. Татарстанда Шыңғыс Айтматов иҗатына игътибар чыннан да зур. Казанда аның исемен йөрткән менә шушындый урам да бар. 2015 елда Шыңғыс Айтматовның әнисе Нәғиме Айтматовага багышланган документаль китапта дөнья күрә. Фильмда уникаль болашақ әтіне драма театр актрисасына Шыңғыс Айтматовның әнисін ойнарға тәқдимде ясағандар енді. Само название фильма «Мир с Айтматовым, мир без Айтматова». Фильмнің есімі өзіншәлікілі Айтматов білән дүния, хам Айтматовсыз ол біздің білән болғанда дүния бір түрлейді. Ол енді 10 ел ек, хам біз анализ ясарға тілебіз. Ол кеткәш нелер өзгерді? Біз не үшін яшейбіз, рухиятыбіз қойды. Шыңғыс Айтматовның әсерлері бізні нәрсе білен байытты. Фильм шол сұрауларға жауап берешек. Юлын Татарстаннан башлаған делегация дүнияның түрлі пышмақларына саяхат қылашақ. Айтматов білен дос болған кем дегенде 6 ил президенті біленді шырашулар планаштырылған. Айгүл Бәдретдинова, Ренат Сафин, Яңа ғасыр каналы. Иң сәләтлер бүгін Сәмруғ премиясын алды. Ана 2015 елдан башлап тапшыралар. Республика көлем сәләтлі балалар һәм талантлы яшләр премиясында сәләт бірләшмәсін актив үстіруші балалар, яшләр, мұғалимнер һәм оқытушылар қатнаша. Алдыңғылар Ғабдулла Туқай есіміндегі Татар дәулет филармониясы сәхнәсенә шықты. Ел әйдаманы, ел үлкен әйдаманы, ел директоры, ел оланы, ел клубы, ел қолдашлары сәләт жыры номинацияларында жеңушілеріне тантаналы рәвіште ақшалата премия һәм күшті алқыштар белән бөлектеділер. Хәр директор, хәр баш җитәк ул үзенчә индивидуаль шәхес, шуңа күрә аермалар күп, ләкин безне бер барыбызны да сәләт берләштерә һәм мин моңа бик шатмын. Һәр бер кешенең нәтиҗәсе, ул бар тик аның нәтиҗәсе генә түгел, аның янашасында булган командасы, якын кешеләре белән бергә ирешкән уңышлары гына. Иң қызықлы спорт яңалықтары белән студияда менің коллегам Илдар Сафиуллин. Илдар, хайырлы кеш. Шушы көннәрдә яуған қардан әлі біз орнып бітә алмаймыз. Футболшыларыбыз енді жылы аяқтарда, олар нишләр һәм қойды? Олар біздің бірінші күнлік күні Түркиядағы жиындардан қайтты, һәм енді алдағы күннәрде шараттағы жиындар Испанияда өтәчәк. Онда олар иптәштерше ойындар өткәріп, чемпионатның язғы үлешін әзірлене. Олардан мауықтыраш ойындар күтіп қалабыз. Спорттағы бұл һәм башқа яңалықлар турында қысқан рекламадан соң бізден айырылмағыз. Три
триумф есть высшая награда. Тому, кто вкус победы знает. ООО «Акташ Инвестстрой» представляет новый жилой комплекс «Триумф» в советском районе Казани. Широкий выбор планировочных решений. Узнайте больше. 22-66-100. Сейчас или дороже. В феврале берите Nissan с выгодой до 450 тысяч рублей. Узнайте подробности в автоцентре «Марка Казань». Звоните 4-5-3-1. Боли в суставах и пояснице. Но я узнал про аппарат «Алмак-01». Нужен, чтобы избавить от боли и вернуться к активной жизни. «Алмак-01» работает. Проверено. Выгодно купить сейчас. «Алмак-01» в аптеках «Фармленд». Иномарка за гроши в автоцентре «Марка». Держи! В феврале бери «Датсун» от 360 тысяч рублей. Автоцентр «Марка». 4-5-3-7. Лечение и диагностика детских и взрослых лор-заболеваний в Казани. Клиника «Корал». Ноль беспокойств, ноль проблем, ноль сложностей и 6 тысяч вариантов на выбор. Автомобили с пробегом в Транстехсервис. Чистая сделка на 6 тысяч вариантов. Подробности на сайте tts.ru. Заманча представляет лучшие татарские концерты в Москве. 23 февраля Габдельфат Сафин, 2 марта Ринат Рахматуллин, 9 Данир Сабиров, 18 Татарща Солянка, 31 Ришат Тухватуллин, 8 апреля Бенефис Зульфи и Жавита Шакирова, 20 апреля юбилей Фирзаева Зара Муртазина. Билеты на сайте zamancha.ru. В честь открытия официального дилерского центра Nissan Can Auto до минус 400 тысяч рублей на все автомобили Nissan. 100 литров бензина и регистрация в ГИБДД в подарок за новым Nissan в Can Auto. Чулпан Хаматова с новой программой «Пунктиром». 12 марта. Театр Камала. «Азина Авто» удвоил выгоды на автомобили «Лада». Только в феврале успейте стать владельцем автомобиля «Лада» с выгодой до 100 980 рублей. «Азина Авто». Минская, 1. Телефон 512-12-12. Мини Сурмуртаза, 16 февраля Тинчурин театры, мини кутларга, Зейнаб Зефер, Рафаил Динал Адиповлар, Расим Низамов, Ирка, һәм башка иҗатташ сусарым киләчәк. Болгар радиосы тәкъдим итә. Уйланырга, елмаерга, биергә, кушылып җырларга мәҗбүр иткән төрле елларның популяр җырлары һәм җырчылары Болгар радиосы хитлары концертында. 17 февраль. Пирамида. Кышкы Олимпия ойыннары башланырга бир тәүлектен озырак вакыт калып бара. Иртәгә Мәскәү вакыты белән көндезге сәгать 2-дә Көньяк Кореяда ачылыш тантанасы булачак. Кышкы ойыннарда дөньяның 95 иленнән 2900 спортчы катнаша. Бу кышкы Олимпия ойыннары тарихында рекордлы күрсәткеч. Чагыштыру өчен 2014 елда Сочида узган ярышларда 88 илдән 2800-гә якын атлет катнашкан иде. Быелгы ярышта россияләр нейтраль әлем астында чыгыш ясаячак. Шундый көчле басым булганда уйнау әлбәттә инде авыр булачак. Без җаваплылыкны тоябыз. Спортчылар ярышка әзер. Мондагыбызга яраклашырга күнегүләр үткәрергә кирәк. Мондагы җанатарлар безне зурлап кабул итте. Безгә көч-куат биреп торырга безнең якын кешеләребез киләчәк. Рубин футболчылары Россия чемпионатына әзерлек кысаларында Испанияда җыеннар үткәрәчәк. Чит илдәге чара 12 февральдән 25 февральгә кадәр дәвам итә. Шул вакыт эчендә Казан командасы Норвегиянең 4 коллективы белән иптәшләрчә уеннар уздырырга җыена. Футбол буенча ярышлар стадионнарда гына түгел, компьютерда да уза. Ознакайда киберспорт бәйгесе үтте. Республика чемпионатының ярым финалында интернет олымларын үзеткен 50-ләп кеше катнаша. FIFA 18 дип аталган уен катнашучылар күңеленә аеруча хуш килде. Ул быел илебездә үтәчәк дөнья чемпионаты уңайыннан футболны пропагандалау максатыннан бигрәк тә әһәмиятле. Иде компьютер артында үзләре генә утырмыйлар, әлбәттә, менә шушылай бергә чыгып, шушылай бергә аралашып, берникадәр киберспорт ярышларында хәзер төбәкләрдәге ярым финалда җиңүчеләр арасыннан иң көчлеләр сайлап алына һәм алар март аенда Казанда үтәчәк Татарстан чемпионатының финал өлешендә җиңүчеләрне ачыклаячак. Әлегә менә шундый яңалыклар иде. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Спорт белән шөгыльләнегез. Сәламәт тәндә сәламәт акыл. Исән-имин булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирдә һава торышы. Һава торышының игнашысы җыелмалы җиһаз җитештерүче ООО «Данил Мастер» компаниясе. Үзегезнең үлчәм буенча сыйфатлы һәм арзан шкаф күпәтерлисезме? «Данил Мастер» малышынга ашырыр. Февраль айында 20% ташлама белән заказ бирергә ашыгыз. «Данил Мастер», Казан, Восстание урамы 23 йорт. Телефон 2-167-166.
Яндекс погоды сервисы мәгълүматы буенча, көньяк-көнчыгышта бүгелмә булы, оснахайда ояз, йомт, шынар көтелмей. Температура 9 градус суык. Төньяк-көнчыгышта түбән Кама, Актаныш, Алабугада ояз һәм йомт шымсыз, 11 градус. Төньякта Минзеле, Эгерче Минзелевскийда ояз. Урны белән кар булу ихтимал, температура 11 градус салкын. Төньяк-көнбатышта Орша, Купмара, Балташта, Алмашнуш, Амбатлы һава. Урны белән кар көтелә, температура 11 градус. Көньяк-көнбатышта Болгар, Бош, Үпрәле, Алмашнуш, Амбатлы һава. Урны белән карлы, 9 градус салкын. Үзәкте Чистай, Нурлатов, Субайда ояз. Урны белән кар булу ихтимал, температура 9 градус. Алда көннәрдә һава торышында нык үзгәрешләр көтелми. Башкалабыз Казанда урны белән кар яуып үтәчәк. Температура 10 градустан 12 градуска кадәр салкын. Көньяк-көнчыгыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы Төркемеш багынасының 769 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырма чадымлылыгы 87%. Җирнең магнит кратыныч. Әлеге сәгатькә менә шулар сезне һава торышы белән Әлбинеш Хабу таныштырды. Кәйфләрегез һәрчак күтәренке булсын. Сау булыгыз.